Barcha qadriyatlar yadro qurolidan xoli dunyo uchun Qozog'iston poytaxtida MDH mamlakatlarida ilk bor shu mavzudagi xalqaro ko'chma ko'rgazma ochildi. Dunyoning 20 davlati vakillarini jamlagan ekspozitsiya xavfli qurollardan butunlay voz kechish insoniyat taqdirida qanchalik muhimligini BMT ma'lumotlari yordamida bayon qilgan. Elboshining Semey poligonini yopish to'g'risidagi muhim qarorining 30 yilligi va Markaziy Osiyoni yadro qurolidan xoli hudud deb e'lon qilish xususidagi shartnomaning 10 yilligiga bag'ishlangan tadbir yapon mutaxassislari tomonidan tashkil etilgani ham bejiz emas. Bu davlat Qozog'istonning yadro quroliga qarshi kurashda yaqin hamkori. Chunki mazkur ikki davlat taqdiri bir xil. Ular vayronagarchilik keltiruvchi mash'um quroldan jabrlangan. Ko'rgazmani 13 oktyabrgacha tomosha qilish mumkin. Жуырдағыны Токио қаласында ядролық қарусыз әлемге деген атты үлкен көрмемен халықаралық конференция өтті. Яқындагіні Токио шахрыда ядро құролдан қолы дүния сары деп аталген үлкен көргезма ва халқаро конференцияда іштірок еткендік. Енділікті япон хамкорларымыз ядрови құролсыздан үшчін амалге өшіріл өткен, чора тадбірлардан дарек беручі көплап малуматлар жәмленген көргезманы қозоғыстоликлар етіборге хавала қылды. Шаралар туралы баяндайтын және көп директерді қазақстандық тарға көрсету үшін осындай көрмені ұйымдастырып отырмыз. Ядро құралы нымалығыны көпчілік білсе де, оның қанчалық тахлик әлі екелігіні қамма қам аңлап етті вермейді. Біздің асосий мақсадымыз көргізма васитасыда қафли құралының инсаниет үшін тахлик әсіні жамаатчілікке еткізіш. Қозоғыстанның ядро құралыға қаршы ташаббуслары көпчілікке мәлім, бошқаларға намуна. Біздің давлат қам оммави қырғынға алып келіші мүмкін болған құрал тарқалышының алдын алышқа қаратылған жаһон қарекеті пеш қадамлары қатарда келе жатқаны сыр емес.